Өңірлік коммуникациялар қызметінде аймақ басшысының бірінші орынбасары Бекболат Орынбеков өңір дамуы ортақ игілік тақырыбында баспасөз конференциясын өткізді. Аймақ басшысының тапсырмасына сай бекітілген алгоритмге байланысты ұйымдастырылған жиында Бекболат Серікбекұлы жылдың алғашқы 90-ындағы әлеуметтік экономикалық даму туралы баяндады. Мәселен, қазір облыс экономикасының барлық салаларында оң динамика байқалады. Мәселен, өткен жылы Жамбыл облысының жалпы өңірлік өнімінің өсімі 3.7% құрады. Бұл республика өңірлері арасындағы 8-ші көрсеткіш болып отыр. Жалпы өңірлік өнімнің құрылымында өнеркәсіп үлесі 17.9%, ауыл шаруашылығы 10.2%, құрылыс 8%, сауда 9.9%, көлік 18.2%, байланыс 0.7%. Жылжымайтын мүлік пен жасалатын операциялар және білім 7.5% салымдарының өсім байқалады. Бұдан бөлек облыс әкімінің бірінші орынбасары атаулы әлеуметтік көмек бойынша да айтып өтті. 1 сәуірден бастап атаулы әлеуметтік көмекке өте күрделі болғаннан кейін осы 1 сәуір айдың ішінде біз өзіміз 2,5 миллиард теңге қаржы жағдай төмен отбасыларға жаңа атаулы әлеуметтік тағайындалып болатын. Оны біз аудан әкімдері, қала әкімдері, сол жерде мына жұмыспен қамту орталықтары да әлеуметтік бөлім басшылары, ауыл әкімі бірлесе отырып, бүгінгі таңда бөлінген қаражаттар толық шешім тапты. Бірақ бұл жерде айтып өту керек, бұның ішінде біраз азаматтар бар атаулы әлеуметтік көмекке ілінбеген. Оның ішінде жаңағы енді сол азаматтарды сырт қалдырмау үшін арнайы облыс әкімі тапсырмасына сәйкес бағдарлама әзірленіп жатыр. Себебі ол азаматтарды біз сырт қалдырмаймыз. 2019 жылдың қаңтар-сәуір айларының қорытындысы бойынша өнеркәсіпте 154 миллион аса теңгенің, ауыл шаруашылығында 32 миллион 50 мың теңгенің өнімі өндірілді. Негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі тиісті кезеңмен салыстырғанда 14.6% артты. Құрылыс көлемі 17 миллион 477 мың теңгені құрап 1.2% артты. Тұрғын үй құрылысында 125 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Халықтың орта есеппен жан басына шаққандағы атаулы ақшалай табыстары 2018 жылдың 4-90-ында 65.056 теңгені, орташа айлық жалақы 2019 жылдың 1-90-ында 112 мың теңгені құрады, деді облыс әкімінің бірінші орынбасары өз сөзінде. Жиын барысында Бекболат Орынбеков өзге де әлеуметтік маңызы бар салаларға жекелей тоқталып өтті. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, Нұрбол Қыстаубек, 77 News.